Қарағандылық әйел 12 миллион теңгеден астам қаражатын интернет балгерге берген. Желідегі алаяқты Қарағанды полициясы тергеді деп хабарлайды StankZ ақпараттық агенттігі. Әлеуметтік желіде маған жазды. Сізде дуа бар, оны алу керек. Карталарды ашып қойдым. Мен гипнозға түскендей болдым. Басыма тапанша кезегендей сезім болды дейді жәбірленуші Ольга. Ольга шаш ағарып, ұйқыстыққа душар болғанын, дәрге тәуелді болып қалғанын айтады. Әлеуметтік желідегі алаяқтың парақшасында әйелдің суреті тұрған, бірақ телефон арқылы хабарласқанда ол өзін Ахмет деп таныстырған. 2,5 ай бойы ол Ольганы ақша аудармаса, туыстарың ауырып қалады деп қорқытып келген. Жалпы алғанда 12 миллион 266 мың теңге ақшасын шығарып алған. Қазір әйел қорқынышта өмір сүреді, тіпті ақшасының бәрін басқа біреуге беріп қойғанына таң. Полицияның айтуынша, 23 жастағы күдікті бұрын ұрлық үшін сотталған, қазір ол тергеу изоляторына қамалды. Киров полиция бөлімі бастығының орынбасары Ноян Байғабылов әлеуметтік желілердің көмегімен жалған аккаунт ашқан, оны сатып алған. Аккаунт арқылы адамға сенім ұялатып, алдау арқылы осы қылмысты жасаған, материалдық заттарды сатып алмаған, ақшаны өзіне және таныстарына құртқан. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.